Ұлттық ұланның 2021 жылғы әскерге шақыру әскери қызметшілері оқу және тағылымдана кезеңнен кейін жауынгерлік қызметке алғаш рет түседі. 55-11 әскери бөлімінде осы оқиғаға арналған салтанатты іс-шара өтті. Оның барысында жас гвардияшылар бөлім командирі мен ішкі әскерлер ардагерлерінің нұсқауларын алады. Толығырақ келесі бейнематериалда. 2021 жылы шақырылған 55-11 әскери бөлімінің жеке құрамы оқу және тағылымдамадан өтті. Оның барысында жас сарбаздар әскери істің қыр-сырын, қарауыл қызметін атқарудың қыр-сырын және қоғамдық тәртіпті қамтамасыз ету кезінде патрульдеу қағидаларын игерді. Енді қажетті білім мен дағдыларды игеріп, олар өз бетінше қарауылда кезекшілік атқаруға және түзеу мекемелерін күзетуге толық дайын болады. Осы 2 айдың көлемінде біздің әскери жауынгерлерімізге өзіндік септігін тигізген командирлер мен бастықтарына зор алғысымызды білдіргіміз келеді. Осы біздің жас сарбаздарға бір айдың көлемінде осы әскери қызметтің ерекшеліктерімен және де әртүрлі жағдайларына қалыптастырды. Жауынгерлік қызмет барысында олар қарумен қолдану, яғни жауынгерлік қызметте өзінің іс-әрекетін қалай орындайтынын үйренді. Жас сарбаз арнайы курстан өткеннен кейін ұлттық гвардияның әскери қызметшілері алдына қойған қызметтік және жауынгерлік міндеттерді орындауға дайын. Біздің дайындықта бөлімше командирлер мен офицерлер үлкен рөл атқарады. Бүгін ұлттық ұлан жауынгерлер үшін ерекше күн. Біз бүгін алғашқы қызметімізді атқарғалы отырмыз. Соған үлесін қосқан командирлерімізге ерекше алғысымызды білдіреміз. Өзіміздің атымыздан айтқым келетіні, бізге тапсырылған міндеттерді барлығын халқымыздың игілігі мен тыныштығы үшін абыроймен атқарамыз. Бөлім қолбасшылығы атап өткендей, оқудан кейін әрбір әскери қызметші емтихан тапсырып, психоэмоционалды көрсеткіштер бойынша қатаң іріктеуден өткен. Іріктеу қорытындысы бойынша үздіктер атқыштар роталарына бөлінеді. Основной стержень отбора это психологический. Іріктеудің негізгі өзегі психологиялық дайындық. Бұл жауынгерлік қару-жарақпен қызмет ету, өз бетінше шешім қабылдау және батыл әрекет ету қабілеті. Бұл оларға қойылатын негізгі талаптар. Олардың бір бөлігі іріктеуден өтпеді және басқа бөлімшелерге бөлінді. Ең үздіктері атқыштар роталарына бөлінген. Әскери қызметке салтанатты түрде кірісу барысында 55-11 әскери бөлімі командирі және ұлттық ұлан ардагерлер кеңесінің төрағасы жас ұрпақтың өзіне жүктелген міндеттерді абыроймен атқаратынына сенім білдірді. Сондай-ақ құрылыс кезінде әрбір жауынгер жауынгерлік қызмет атқару бойынша жеке жадынама алды. Мақпал Маратқызы, Самат Секенов, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы.